Ya, el boyunca jol apatı azaymay tır, son aptanın özünde 15 adam jolda mert bolgan. Bugan ne sebep? Takırıptı tilşimiz tarqatat. Елімізде қазір күн сайын емес, сағат сайын көліктер соқтығысып адам шығыны болып жатады. Мәселен, өткен аптаның демалыс күні Қостанай облысында жан түршігерлік оқиға болды. Екі жеңіл автокөліктің бетпе-бет соғылуынан бір жас отбасының өмірі қиылды. 8 және 9 жастағы балалар мен олардың ата-анасы ауыр соққыдан оқиға орнында көз жұмған. Жалпы жыл басынан бері Тобыл өңірінде жол апатынан 41 адам қаза тауыпты. Қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін полицейлер барлық шараны жасап жатырмыз дейді. Осы айда сергек жүйесінің алғашқы аппараттары орнатыла бастайды. Әзірге 60 кешен жоспарланған, олар 10 көшенің қиылысына қойылады. Сондай қазір қорғау жүйесі енгізіліп жатыр. Ол арқылы жолда кетіп бара жатқан көлік түрінің арасынан бұрын көлік жүргізу құқығынан айырылған, іздеуде жүрген және төлен бүгін айыппұлдары бар жүргізушілердің автокөліктері анықталады. Жетісу облысында да жыл басынан бері 240-тан астам көлік апаты тіркеліп, 70 адам опат болды. 350 жолаушы түрлі дәрежедегі дене жарақатын алған. Жол апаты әсіресе жазғы шомылу маусымында көбейеді. Жүргізушілер негізінен жылдамдықты шамадан тыс асырады. Жол үстінде қалып, қарсы бағытқа шығып кетеді. Құзырлы органдар сол себепті жолда қабылдау шарасын ұйымдастырып жатыр. Көксу аудандық прокуратурасы полиция қызметкерлерімен бірге Алматы-Өскемен тас жолына шығып, жүргізушілермен түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Бұл акцияға жедел жәрдем қызметі қатысты. Медицина қызметкерлері көлік иелерінің қан қысымын тексеріп, жүргізушілерді бір сергітіп алу үшін мұздай су мен бал мұздақ ұсынды. Жолдың өзі көріп тұрғансыздар, машина қозғалысы қатты жүргендіктен басқа камераларды орнату үшін сондай үлестерін қосса екен деп ойлаймыз. Себебі жүргізуші қатты жүргендіктен жол көлік апатына әкеп соғып отыр. Жол қателіктерді кешірмейді. Жалпы биылғы жарты жылдықта елімізде 5000-нан астам жол апаты тіркеліпті. Оларда 916 адам көз жұмып, 6762 адам түрлі дене жарақатын алған. Ал өткен жылы 14834 жол көлік оқиғасы болып, 2500-ға жуық адам қаза тапқан. Жарақат алғандар саны 19000-нан асады. Ал жол апаттарына тас жолдың сапасы мен жүргізушілердің өрескел қателіктер жіберуі сеп болып отыр дейді мамандар. Қайғылы жағдайларды азайту үшін елде заң бұзушылықтарды анықтайтын бейне бақылау камералары көбейтіліп, заң күшейтіліп жатыр. Десе де темір тұлпар тізгіндеген әр адам өзінің және өзгенің өміріне жауапты екенін жадынан шығармаған абзал. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Дамир Берікұлы, хабар.